балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Қалай бауырым? Қайда шықтың? Отыр көлікке, әңгіме бар. Данияр, не болып қалды? Шынымды айтсам, мен бір кездесуге баруым керек еді. Кездесуге дейсің бе? Кіммен кездесетінің қызық болып тұр. Ол сен үшін маңызды ма? Маңызды болғанды қандай? Отыр қане. Айыптысың бауырым. Саған айтар маңызды әңгімем бар. Мен не үшін айттым? Айтты болатындай бірдеңе істеп қойып бердім. Сол үшін үйден шабаданмен шықтың ба? Қайда барасың өзің? Ешқайда, мен жай спортзалға. Отыр, қандай спортзалға барып жүргенін тексерейін. Мен туралы ақпаратты кімге сатқық болғаныңды айтарсың. Сонымен өзің айтасың ба, әлде көмек керек па? Кімге жұмыс істейсің? Данияр, бұл жерде бір түсінбестік болып тұр. Мен ешкімге жұмыс істемеймін. Әрине, сізден басқа. Солай ма? Ал менен ақпарат ұрлау үшін адамды жіберген кім сонда? Мен ешкімді жіберген жоқпын. Бұл іске өз қалауыммен бардым. Шынымды айтамын. Менің ноутбугымды ұрлауға ана екі сорлы қыздың басы жетті дегенге сенеді дейсің ба? Мен туралы ақпарат кімге сатқың келді? Данияр, ант етейін, мен сізге ешқашан қарсы шықпас едім. Сөзіңе сену қиын болып тұр. Жүр, серуендеп қайтайық. Мүмкін қаланың сыртына шыққанда басқаша сөйлерсің. Олар орындарынан қозғалатын болса, арттарынан жүр. Барлық бекеттерге хабар бер. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Ант етем, мен онымен бұрын жүрген. Мүмкін ол маған қастандық істегісі келген болар. Немесе бопсалағысы келген болар. Сенбесеңіз жүріңіз, өзінен сұрайсыз. Көңілдесіңді оп-оңай сата салдың ғой. Сен білесің ғой, мен ұзақ сөйлеспейтінімді. Өзі кінәлі. Қатесін өзі түзесін. Ол не білетін еді? Ол ештеңе білмейді. Ондай ақпаратты ол қайдан алсын? Онда неге артынан аңдады? Енді ол менің тіркелмеген жүктерді таситынымды білетін. Бірақ оның ішінде қару жарақ бар екенін ол білмейді. Ақырын. Кеттік. Шығамыз да оларды ұстаймыз. Айда. Thank you.
осында екенсің ғой. Қайтып келдің бе? Солай десең де болады. Екеуміздің соңғы әңгімеміз маған ұнаған жоқ. Соны аяқтасақ деймін. Мен саған айттым ғой, ойлануым керек деп. Нені ойланбақсың? Мені қылмыскер ме, қылмыскер емес пе деп ойланып жүрсің? Алло, тоқтат. Тоқтатпаймын Еділе. Менің бұлай жүре алмайтынымды білесің ғой. Не мен жақсы көріп, маған сенім артасың. Немесе мен басымды қатыруыңды қоясың. Сенің басыңды мен қатырып жүрмін бе? Иә, сен. Махаббат ол адамға деген әр секунд сайын сенім арту. Одан мүлдем күдіктенбеу. Біліп қой. Өзіңнің күдіктенуіңмен мені қатты ренжіттің. Мен не ойлауым керек? Не ойласаң да тек бұл нәрсе емес. Бүгін Алтынбекпен бірге жұмыс істедің де күдіктендің. Ал ертең тағы бірдеңе шығарасың. Мен бұлай жүре алмаймын Едіге. Егер маған сенбесең, онда дәл қазір бәрін бітірейік. Мен қарым қатынастың маманы емеспін. Осыған дейін сәтсіздікті бастан кештім. Тек бір нәрсені анық білемін. Сенім мен адалдық жоқ жерде мен жүргім келмейді. Кешір. Қазір бір нәрсе анықтап жататын уақыт емес. Дәл қазір бәрін анықтаймыз. Маған сенесің бе, жоқ па? Оған бәрі мөлдір айтқан. Ауыл болса, 2 сағат бойы тиылмай жылады. Қасірет қой. Енді қайтамыз. Туыстарымен байланысуға тырыстым. Бірақ ештеңе шықпады. Мүмкін туыстарынан ешкімде қалмаған шығар. Жақындары қалған күннің өзінде де балаларға бөтен ғой. Енді қайда барады? Әлі таңат малдарға шөп салып жүр. Ол енді осылай күнде-күнде келіп жұмыс істей алмайды ғой. Байжанның қожалығы білесіз өзіңіз. Сиыры, жылқысы, тауықтары бар. Оған қарайтын бір адам керек қой. Әрине. Қожалық жайына қалды. Енді оған кім ие болады? Қуанышқа орай жақсы адамдардың бір идеясы бар. Қандай идея? Иманды кездестірдім. Ол бізге қол ұшын беруге аянбаймын дейді. Мана, медресенің жанындағы балалар үйі бар емес па? Соғымына біздің балаларды орналастырсақ қайтеді дейді. Сонымен қашанға дейін қарсыласасың? Бауырым, микрофонға қарыл жарақ туралы бәрін айтып қойдың. Одан да мойындай сал. Тым болмаса мерзімін қысқарар. Бір нәрсені 10 рет қайталайын ба? Тағы да айтам, мен ешқандай қару жарақ туралы білмеймін. Солай ма? Ал сенің компанияң арқылы жіберіп отырған жүктерді қайтеміз? Жүкке келетін болсақ, мен жұмыс жасаған компанияның бас директоры ол кезде басқа адам болған. Оның қайтыс болып кетуіне байланысты, сіз одан ештеңе сұрай алмайсыз. Яғни, сіздің ісіңіз осы жерден тоқтайды. Солай ма? Сенің қатысыңды дәлелдей алмайды деп ойлайсың ба? Ойламайын. Нақты білемін. Сіз алдымен жазбадағы дауысты менікі екенін дәлелдеңіз. Содан кейін мына жүк туралы әңгімеңіз айтасыз маған. Тыңдаңыз, шын сөзім. Сіз іздеп жүрген адам мен емес. Сосын мына балықтың бәрін менің мойныма іле алмайсыз. Өзіңе сенімдісің бе? Әрине. Ал меніңше? Қолымнан келеді.
балалар үйі, қайдағы балалар үйі? Медресенің жанынан балалар үйі ашылған. Сондана біздің имамның бір жақсы танысы істейді екен, тәрбиеші болып. Балаларға жақсы қарайды дейді. Қалай қамқор болса да мейлі. Медресенің ішінде болса да ол жетімдер үйі. Балалар бәрібір өздерін жайсыз сезінеді. Түсінен ғой, Салу апа. Енді не істейміз? Әр адамның өзінің үйінде бірек үштен балалары бар. Оларды біреуге масыл қылғанша, сонда тұрғаны жақсы ғой. Мөлдір болса өзі жас, оған қарай алмайды ғой. Неге үндемейсің? Жауап бер. Міндетті түрде дәл қазір асығыс шешім қабылдау керек пе? Шешім қабылдау керек. Егер маған сенбесең, онда айырылсайық. Не дейсің? Мен не ойлауым керек, айтшы алам. Маған хабарласып, сенің күйеуінің контрабандашы екенін айтады. Ал мен сендердің шүйіркелесіп тұрғандарыңды көремін. Сен бір нәрсені ұмыттың. Осыдан бір апта бұрын Олжастың өліміне сен күдікті деп қамау қалды емес пе? Оның сандырақ екенін білесің ғой. Білем. Сен мен салыстырғанда мен сенен бір сәтке болса да күдіктенген емеспін. Осымен әңгімеміз аяқталды деп есептейік. Алло. Тоқташ. Алло. Тоқташ де. Алло. Ұсталды ма не? Ол қайтты. Мойындады ма? Жәрі түсінікті. Егер бір нәрсе анық болса, маған хабарын бер. Алло. Кешірші. Ақмақ болып. Әріптесім хабарласып отыр. Олар қазір ғана Алматыда сендердің директорларыңа келген Даниярды ұстапты. Және де сен бұрынғы күйеуіңді Алтынбекті тұтқындады. Алтынбек тұтқындады ма? Е. Бұрынғы ашынасы оны ұстап беруге көмектескен. Бірақ Алтынбек сенің бұл істен хабарсыз екенін растап отыр. Алло. Саған айтқан сөздерім үшін кешірім сұрайын. Көмегіңізге рахмет. Сіз болмасаңыз, қылмыстық топты ұстауға өте көп уақыт кетер еді. Кете берумен бола ма? Е, мен сөзімде тұрамын. Сіз бұрынғы көңілдесіңізді ұстап беруге көмектестіңіз. Ал мен қылмысқа қатысқаныңыз үшін іс қозғамаймын. Жарайды енді, көп қайғырмаңыз. Сіз үшін бәрі жақсы аяқталды. Ол бәрібір қылмыскер. Бұл қарым-қатынасының соңы қалай болар белгісі еді. Ал мұнда сіздің шаруаңыз болмасын. Мен сізге психологиялық сеансқа жазылған жоқпын. Сау болыңыз. Қажетті нәрселеріңіз бар ма, алып берейін? Иә, сөмкемде бауырының суреті бар. Оны өзіммен алғым келеді. Жақсы. Тазартылған пакетке салып берейін, әйтпесе отаға дейінгі палатаға кіргізбейді. Thank you.
Шарбан, өзіме қатысы жоқ іске араласқаным үшін кешіріңіз. Бірақ ота жайлы алауға неге айтқыңыз келмейді? Айтқым келмейді дедім ғой, болды. Жаныңызда болса екеуіңізге де жеңіл тиер еді. Қанша дегенмен туысыңыз ғой. Екеуіңізге? Оны қайдан шығардың? Жоқ, тағы бір рет көрісу маңдайымызға жазылса, мен өлім аузын демес, үмітім ол адам ретінде көрсе деймін. Тағы өз дегеніңізден қайтпайсыз. Біреудің ісіне араласу үшін саған арнайы рұқсаттың керегі жоқ әрине. Дегенмен саған айтарым бар. Алаудың білгенін қаламаймын. Оған хабарласушы болма. Түсінікті ме? Тіпті қажет деп тапсаң да хабарласпа. Жарайды, жарайды. Бұлай неге істейсіз? Ешкімнің білгенін қаламасаңыз, бұл өз таңдауыңыз. Мен де соны айтамын. Ал енді ота жасайтын бөлмеге барайық. Бұдан әрі күте алмаймын. Кешірші мен. Өтінем. Сенен күмәнданбайтынымды білесің. Мен жай қызығынам деп. Демек, бәрі бітті ме? Барлық жұмбақтар шешілді. Олжасты кімнің өлтіргенін білеміз. Қару сатумен алысқан адамды анықтадық. Енді ешқандай қателік жоқ. Сонда қаншама жылдан бері көптеген адамның өліміне қатысы бар контрабандашының көмекшісімен бірге тұрдың ба? Иә, солай. Бірақ бәрібір бір жұмбақтың шешімі табылмай жатыр. Жәңгір ханның қару жарақты қайда тыққанын анықтауым керек. Сонда ғана бұл мәселені бір жолата ұмытуға болады. Мұндайды қалай ұмытасыз? Қолымыздан келеді деп үміттенем. Жаңа өмір бастаймыз. Қаласаң Алматыға кетеміз. Қаласаң осында қалайық. Сонда бәрін қорқынышты түсте ұмытамыз. Үйленеміз. Балалы шағалы боламыз. Кешір. Болмаса баланың қажеті жоқ. Алла бермесе өзім үшін өмір сүреміз. Ең бастысы, мені тастама. Сосын, ашуланба. Иә, мойындаймын, кейде ақымақ боламын. Бірақ ең бастысы, мен сені шексіз сүйемін. Білесің бе, шынымды айтсам, ауылдан кеткім келетін сияқты. Түптен жақсы. Бірақ алдымен қару-жарақты тауып алайын. Мәнсия мен Байжанның жаназасын өткізейік. Сосын бәрі өз ретімен болады. Бірақ жақын арада кете алмаймыз. Неге кете алмаймыз? Бұл жерде аяқталмаған тағы бір іс бар. Әкем табуым керек. Болған сияқтымын, сорпа қайнап тұр. Қордақтың астын өшірдім. Уф, балаларға ертең жейтін тамақ бар. Ай, бірақ олар не жейді ғой дейсің? Бәрін шұқып-шұқып қояды ғой. Сен неғып тұрсың? Тауықтарға жем шаш, үйге қайтайық. Дүкенді ашуымыз керек. Берем, берем. Тыңдаш? Иә. Салуа апаның көзінше айтпадым. Әйтпесе бүкіл ауылға жайып салар еді. Осылай болған дұрыс шығар. Қалай осылай? Бүгінгідей Байжанның балалары бізбен тұра берсін. Сен оларды тамақтандырасың, ал мен шаруашылықты басқарам. Мұндай үй басыңа қайдан келді? Несі бар? Байжанның қанша мүлкі бар? Жылқыларының өзі миллионға татиды. Бұның бәрі кімге қалады? Бәрібір мұның бәрі талап кетеді. Таңат! Таңат, бұл қай сандырағым? Жетім балаларға көмектескенін орнына. Неге сандырақ деп ойлайсың?
Өзің ойлайшы. Бұның бәрі кімге қалады? Мемлекетке ме, әлде мына медреседе ме? Балалар бұл шаруашылықпен айналыса алмайды. Оларды асырап алып, шаруашылықты өзіміз басқарамыз. Ей, екеуін қай жағымызға аламыз, айтшы? Көңілі сыйса бәрі сен. Танат аға, не жайлы айтып тұрсыз? Бәлкім менің әкем осы ауылда үлкейген тұратын шығар. Оның іздеуді қайдан бастайтынымды, оның кім екенін қалай табатынымды әлі күнге дейін білмеймін. Үйінде үстел үстінде жатқан қағаздар сол екен ғой. Ол Санаттың Алматыдан келген анам туралы мәліметтер ғой. Егер аты жөні анық болатын болса, онда жергілікті ақаш бөліміне не болмаса, сонда мекемелер бар ғой. Соларға өтініш тастау керек. Болмайды олай. Салапа бір танысына хабарласып қойды. Аудандық ахаж бөлімінде ондай мағлұматтар жоқ екен. Кеңес үкіметі құлаған кезде ауылдарды біріктірген. Кейбіреуі қайта құрылған көптеген құжаттар сол кезде жоғалып кеткен дейді. Жоқ, мүмкін олар іздеуге ерінген шығар. Жоқ, олар үйленген үш адамды тапты ғой. Екеуі қазір әйелдерімен отбасымен тұрып жатыр. Ал үшіншісі ол Жәңгір хан. Жәңгір ханның менің әкем болуы мүмкін емес. Оны тексерген. Сондықтан маған тергеушінің көмегі қажет. Тоқташы, басынан бастайықшы. Яғни біз 1978 жылы үйленген адамыз деп жатырмыз. Ол басқа ауданнан қызды алып келіп, мұнда тіркемеген. Әйтпесе ол туралы ақпараттар әкімдікте болар еді. Сосын ол бір нәрсе бүлдірген, әйелі болса басқа біреумен қашып кеткен. Менің есептеуімше олар бар болғаны жарты жыл бірге тұрды. Қара, егер де ол тірі болатын болса, оның жасы шамамен 55, не болмаса 60-та. Және әлеуметпен де араласпаған сияқты. Неге? Тыңдашы, ашығын айтайық. Жүкті әйелді күйеуінен кетуге не мәжбүрлейді? Елдің өсегіне, талқысына қарамастан қашып кетті. Оның үстіне ол кезде оның ешқандай киім кешегі болмаған. Әкем анамды Алматы қалып кеткен кезде мүлдем киімі болмаған дейді. Алматыдан оған киім сатып алып берген, оны маған тәтем айтқан еді. Мүмкін ол әшімге ғашық болып, сонымен ғашық болып кеткен шығар. Оны жақсы танымаған. Менің ойымша мәселе басқада. Менің биологиялық әкем оны ұрып соғатын, немесе тағы сондай басқа бір дүниесі бар. Олай болса, оны іздеп табудың қажеті қанша? Ол қандай болса да мен оны табуым керек. Өзімнің кім екенімді, тегімді анықтасам деймін. Онда тыңда. Халық санағы бойынша ақпараттар бар. Енді сенің анаң туралы ақпарат болмаса да, әкең туралы ақпараттар болу керек. Меніңше, бірінші жас мөлшері бойынша іздеу керек. Онымен қатарлас бұл жерде жүздеген ер азамат бар ғой. Ештен кетпейді. Екеуміз асықпай сол тізімді азайтамыз. Оның үстіне ауылдағы ақпарат көздерін пайдалануға да болады. Насихатты ма? Иә. Сен оған асықпай бәрін түсіндіріп бересің. Кім біледі? Осы оқиға бойынша білетіні бар шығар. Қайырлы күн. Сау апа, қалыңыз қалай? Балалар қалай? Қалай болушы еді. Онша жақсы емес. Жылап жүр. Алло, мен сол балалар туралы сөйлесейін деп келіп едім. Мүмкін бұл істі сен өз қолыңа аларсың. Балаларды бір-бірінен ажыратуға болмайды. Мөлдір, мен өз мәселем жайында айтып тұрғам. Сіз көңіл сыйса бәрі сияды дедіңіз. Кім жайлы айтып тұрсыз? Біз емес пе? Тыңдашы. Оған басыңды қатырмай қойшы, онсыз да шаруамыз жетіп жатыр. Дегенмен, Танат аға, сіз не жайында айттыңыз?
Біз насихат екеміз, сендерді уайымдап жүрміз. Иә, yeah, иә. Yeah. Содан қазірше бізбен бірге тұра берерсіңдер деп ойладық. Алихан сенің сыныптасың. Иә, yeah, иә. Yeah. Екеуің бір-біріңді бұрыннан танисыңдар. Кіші қызды да білесіңдер. Үйіміз кең. Орын бәрімізге жетеді. Ал шаруашылық ше? Ал шаруашылықты мен басқарамын. Ұсынысыңызға рахмет әрине, бірақ жоқ. Жоқ? Біз бұл жерден ешқайда кетпейміз. Бауырыма өзім қараймын. Бірақ сен кәмелеттік жасқа толмағансың. Олар бәрібір саған рұқсат бермейді. Кім рұқсат бермейді? Анау қамқоршылық пен жаназа өте салысымен міндетті түрде олар келеді. Екеуіңді балалар үйіне өткізіп тастайды. Бауырыңды бір жаққа, сені бір жаққа. Ана, жас өспірімдер ордасы деуші мен? Иә, соған. Иә, иә. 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 Сондықтан саған жақсы ұсыныс жасап тұрмыз. Қамқорлық туралы құжатқа қол қойып, тату-тәтті өмір сүреміз. Соны мен не дейсің? Бізге барасыңдар ма? Сәмекеге өзім бардым. Айтқанынан қайтар емес. Балаға медреседе жақсы қарайды. Мөлдір барып тұрады дейді. Барып тұрғаны қалай? Солай. А Мөлдірді қайда жібересіңдер дедім. Ол ертең тұрмысқа шығады, балаға қарай алмайды дейді. Ақылынан да сатын шығармын. Сол үшін оны діни мектепке беру керек пе? Ол әлі ештеңе түсінбейді ғой. Ең алдымен орта мектептен білім алу керек. Әрі кез келген бала дін мен теологияны қызығушылықпен өзі анықтап, өзі таңдау жасау керек. Мен де солай айттым. Бірақ басқа не істеуге болады? Ақылға сыймайды. Қарапайым балалар үйінде оның жағдайын ашарлайды. Жоқ, осылай болды екен деп. Балаларды танымайтын туыстарына жіберуге болмайды ғой. Туыстың да түр-түрі болады. Кейбіреулеріне тіпті балаларды сені тапсыруға да болмайды. Алау. Имаммен сөйлескенің дұрыс. Мұнда бәрімізден ақылды сенсің. Ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін жақсы білесің. Ол досына хабарласып қойыпты. Дәл қазір мен оған барып келейін. Сен мен барайын ба? Жоқ, өзім шешем. Қасірет десейші. Байғұстар жастайынан жетім қалды. Салу апа, сізбен сөйлесуім керек. Дұрыса сұрағым бар. Сұрай бір. Жәңгір хан жайында. Мектепте Жәңгір хан ғана білетін орын бар ма? Барасың ба? Кешіріңіздер, бірақ жоқ. Ұсыныстарыңызға рахмет, мен оны бағалайым. Бірақ біз осында қаламыз. Ешқандай қамқоршы да керек емес. Сен не айтып тұрғанын түсінбейсің. Керек емес қалай? Қамқоршылық органдары тіпті ойланбастан, екеуіңнің ата-анасы қалғандарыңды көрсе, екі жаққа бөліп тастайды, түсінесің бе? Бөліп көрсін. Мен ініммен қаламын. Бізді ешкім айыра алмайды. Тамақ пісіріп бергеніңіз үшін рахмет, насихат әпке. Мен барып інімді оятайын. Мен оны қорқытқаннан кейін Жәңгір хан қару-жарақтарды басқа жерге ауыстырды ма деп отырмын. Жасырын жердің орнын ауыстырған. Оны қайда тығып қоюы мүмкін? Кез келген жерге ауыстыра алмайды. Және де құпия орынды да аяқ асты табуы мүмкін емес. Алматыға алып кеткен жоқ, оны жігіттер естіп қойған. Білмеймін. Енді орманға көміп тастамаған шығар. Тым құнды зат. Мүмкін үйіне тығып қойған шығар? Жоқ. Біз ол жердің әр сантиметрін тінтіп шықтық. Үйіне апарған жоқ. Олар сол қаруды басқа жерге апару керек болатын. Яғни, ол құпия орын, қару жарақты оңай алатын жер. Түу, іш шатастырып жердің ғой. Тыңдаңызшы, қаруды мектепте тығуы мүмкін. Мектепке тығуы мүмкін емес. Түсінем. Ақылға сыймай. Бірақ қараңыз, ол үшін мектеп ең оңтайлы жер. Біріншіден қараусыз қалмайды. Екіншіден таза классикалық детектив. Жұрттың көз алдына қоясың, бірақ оны ешкім таба алмайды.
маған сену қиын. Салу апа, бірақ ішкі түйсігім соны айтады. Сізден артық мектепті жақсы білетін ешкім жоқ. Сондықтан дұрыстап ойланыңыз. Ешкім білмейтін оқшау жерлері бар шығар. Жақсы. Жақсы, жақсы. Түсіндім. Сау болыңыз. Сәлеметсіз бе? Сәлемет бол, сұрағым. Сізбен сөйлесейін деп едім. Келген екенсің, үйге кір. Үйге кірмей ақ қойсақ та болады. Осы жерде айта берейін. Байжанның балалары үшін ұсынған жоспарыңызды айтам. Оларды медреседегі балалар үйіне беру мүлдем ақылға қонбайды. Мен оған жол бермеймін. Ашуың қара мұны. Неге жол бермейсің? Өйткені сіз бір отбасындағы балаларды бөліп тастап тұрсыз. Байжанның балаларының орнына қандай дін ұстану керек екен, кім болатынын шешіп қойғансыз. Тағы не ұсынасыз? Мүмкін мөлдірді бір көрген адамға күйеуге бере салатын шығарсыз. Жетімдердің мүліктерін мешіттің пайдасынан асырма ойыңызда бар шығар. Неменесіне қыз баланып тұрсың? Мүліктен қатысы қанша бұл жерде? Байжанның дәулетті адам болғанын біз бәріміз жақсы білеміз. Мүмкін сіздің бір танысыңыз қамқор болғысы келгендіктен сіз осындай ұсыныс жасап тұрған шығарсыз. Сен мені дүние құмар деп айыптап тұрсың ба? Санат, сіз болмағанда мынаның бәрін қалай алып кірер едім. Сол үшін сізге рахмет айтқым келіп тұр. Осындай қайғылы кезеңде келгеніңіз өкінішті. Негізі біздің ол жаман емес, адамдары да өте жақсы. Бірақ қысқа сапарыңызда бізден ешқандай жақсылық көрмедіңіз. Бір күні бұл жерді жақсы жағынан көретінім сенімдім. Сіз асығып тұрсыз ба? Таңертең кетуім керек еді. Бірақ шынымды айтсам, кеткім келмей тұр. Сіздер де сондай жақсы. Жоқ, әрине, сізге салмақ салмайын. Жоқ, ешқандай салмақ салған жоқсыз. Сізбен әңгімелескен маған ұнап қалды. Көптен бері мұндай сезімде болмаған едім. Мұндай тазалық пен адалдықты сезінбеген едім. Рахмет, мен де қуаныштым. Егер тағы да біздің ауылға келетін болсаңыз, ең сыйлы қонақ екеніңізді ұмытпаңыз. Рахмет. Онда мен бутерброд әзірлейін, жол ұзақ қой. Қарлығаш, сіздің Алматыда шаруаларың жоқ еді. Жасырын жер? Қандай жасырын жер? Мектеп шағын. Қосалқы бөлмей бар, бірақ онда бірдемені жасыруы мүмкін емес. Онда ешкім кірмейді. Мүмкін енді жабық сыныптар, болмаса қызметкерлерге арналған бөлмелер бар шығар. Кілті тек Жәңгір ханда болған бөлмелер жоқ па? Жоқ, ондай бөлмелер жоқ. Бекжан қайтыс болғаннан кейін жабдықтыру бөлмесіне ешкім кірген жоқ. Жәңгір хан кілтін алып алған. Бірақ онда бірдемені жасыруы мүмкін емес, онда жұмысшылар жүр. Жұмысшылар? Қандай жұмысшылар? Жөндеу жұмысын жүргізіп жатыр. Қандай жөндеу жұмыстар? Кәдімгідей, екеміздің кесірімізден ол жерді су басып қалған жоқ па? Сол кезде жабдықтыру бөлмесінің сылақтары түсіп қалған екен. Жәңгір хан солай айтты, мен енді өз көзіммен көрген жоқпын. Ал жұмысшыларды қайдан алды? Білмеймін қайдан алғандарын, бірақ сондай салақ жұмысшылар жан-жағын бәрін шашып тастапты. Залдың кілті қазір кімде? Басқа ешкімге табыстаған жоқ па? Мен де емес, білмеймін. Мен ол кезде жұмыстан шығып кеткем. Сау апа, жүріңіз.
қандай жөнде жұмыстарын жасап жатқанын көргім келіп отыр. Не үшін көрмеп пе едім? Бұл жөнде жұмыстары біздерді таңғалдырады деп ойлаймын. Алматыда дейсіз бе? Бұның ақмақтық екенін білемін. Сонда да. Сіз көптен бері Алматыда болмаған шығарсыз деп ойлаймын. Иә, көп болды. Мүмкін барып қайтарсыз. Әзір бе? Иә, неге бармасқа? Жолда біраз әңгімелесіп барар едік. Ыңғайсызда тұрған сосын жұрт не дейді? Аяқ асты қайда кетіп қалды деп ойлайды ғой. Жұрт не ойлауы мүмкін? Менікі тек достық ниет қана. Сізде ешқандай шаруашылық жоқ. Ал жұмысыңыздан бір екі күнге қалдырып тұрсаңыз болады. Иә, бірақ... Мұның бір түрлі екенін түсініп тұрмын. Бірақ мен сізбен тағы да сөйлескім келеді. Иә. Сіз маған ұнап қалдыңыз. Сосын еңізге қонақ еткеніңіз үшін алғыс ретінде сізді кешкі асқа шақырғым келеді. Оған қалай қарайсыз? Негізі үлкенге киіз апаруым керек. Бұл жақта келінім тұрады ғой. Оны да көп болды көрмегеніме. Онда кеттік пе? Жарайды, кеттік. Жәшіктер көп пе еді? Менің байқағаным төртеу. Бірақ одан да көп болу керек еді. Үлкен ба? Әрқайсысы сандықтың көлемінде. Ештеңе жоқ. Әр бұрынғыдай. Салу апа. Мұқият қараңыз. Еш нәрсе өзгермегенін сенімдісіз бе? Сенесіз бе? Мен осында бір екі рет болам. Ал сол күні Жәңгірхан менің ойымша осында бекер келген жоқ. Ол бір нәрсені алып кету үшін келді. Жәшіктер осында болу керек. Тап-таза. Қабырғаны сылағаны болмаса, басқа ешқандай өзгеріс жоқ. Қабырғаны сылаған ба? Иә. Сен мені пайда құмар деп ойлап тұрсың ба? Олай дейтін сен кімсің? Мен сізді кінәлап тұрған жоқпын. Балаларды өздерінің туған үйінен алып кетіп белгісіз жерде танымайтын адамдардың ортасында қалдыруға болмайтын жайлы айтып тұрмын. Ортақ шешім қабылдайық. Ақылға қонымды шешім. Сіздің немесе басқа да көршілердің қалауы емес. Балалар не қалайды сол болсын. Олар әлі ақыл тоқтатпаған. Нені қалайтындарын да білмейді. Ал мен білем. Балаларды ислам заңдарымен тәрбиелеу керек. Қалай болса солай емес. Алдымен олар тұлға болып қалыптасу керек. Кешіріп қойыңыз, бірақ сіз бір кертартпа адам екенсіз. Ал сен қуыс кеудесің. Мүмкін сондай шығармын, бірақ сіздің мақсатыңызға жетпеуіңіз үшін мен қолымнан келгенін бәрін істеймін. Балалар кіммен және қайда тұру керек екенін өздері шешсін. Бәсе, өткен жол келгенде күдіктенді. Білмедім. Осындай болған. Салып бастай тұрыңыз. Айтыңыз. Опа, сіз данышпансыз. Таптық. Жасырын жер таптық.